қаржылық сауатымызды арттырып, әлеуетімізді дұрыс пайдалана білуіміз керек. Себебі елімізде кәсіптен нәсіп табуға барлық жағдай жасалған. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде экономикалық зерттеулер институты акционерлік қоғамының президенті Мақсат Мұқанов мәлімдеді. Әлемде экономикалық тұрақсыздық белең алып тұрғанда Қазақстанның экономикалық көрсеткіші көңіл көншітеді, дейді мамандар. Елбасы жолдауында айқындалғандай, бірегей бағдарламалар өзіндік оң әсерін беруде, алайда бізде өндеуші салаға басымдық беру дағдыға айналып барады. Сондықтан инвесторларды тың бастамалармен қызықтыру керек. Әсіресе қызмет көрсету саласын дамытса, бизнес көшінің ілгерілей түсері сөзсіз. Тек жоба әзірлеуде саннан сапаға мән берген жөн, дейді экономикалық зерттеулер институтының басшысы. В Казахстане созданы все условия для того, чтобы привлекать. Бізде бизнесті дамыту өте қолайлы, алайда инвесторларды тарту жолында кәсіпкерлердің өздері өте сауатты болуы қажет. Бизнес жобалар қай тұрғыдан да пайдалы болғанда ғана ол кез келген шетелдікті бей жай қалдырмайтын анық. Сондықтан әр жобаға ерекше көңіл бөлген жөн.